Достар, қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін сіздермен бірге айранның сарысуынан жасалатын керемет үлпілдек бауырсақтың рецептісін ұсынайын деп жатырмын. Құрамына керекті заттар: айранның сарысуы, 1 дана жұмыртқа, шекер және де тұз, сода, сұйық май, ашытқы, ұн қажет болады. Ең алдымен ыдысымызды аламыз да оның ішіне айранның сарысуын құятын боламыз. Және басқа бір ыдысқа 1 дана жұмыртқамызды, оның үстінен соданы салып, жақсылап көпіршік болғанша араластырып аламыз. Дайын болған сұйықтығымызды айранның сарысуының үстіне құйып, оның үстінен қантымызды салатын боламыз. Және тұзымызды, ашытқымызды салып, және 3 ас қасықтай етіп сұйық майымызды құйып алатын боламыз. Және қасықтың көмегімен жақсылап тұрып, барлығын біркелкі болғанша араластырып аламыз. Дайын болғаннан соң үстіне ұнымызды қосып, жақсылап тұрып, қолмен қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз жұмсақ болу қажет, қатты болып қалмасын. Сол кезде біздің бауырсағымыз жұмсақ болса, өте керемет болып шығады. Қамырымызды илеп алдық, енді жылы жерге қойып қоятын боламыз. Салапанға салып қоюымыз керек, сол кезде тез ашиды. Мінекей 1 сағат тұрды, біздің қамырымыз ашып қалған екен. Ұнға ара аунатып, бер аунатып, ортасынан 2-ке бөлеміз де майда бөліктерге бөліп алатын боламыз. Сол кезде өзімізге ыңғайлы болады. Енді осылай қолымыздың көмегімен ұнға кішкене ұнды сеуіп алып, зуала жасап, одан соң оқтаудың көмегіне жүгініп, осылай қамырымызды жайып алатын боламыз. Қатты қалың, қатты жұқа болып қалмасын, орташа көлемде болу керек. Дайын болғаннан соң пышақтың көмегімен бөліктерге бөліп аламыз. Майымызды қыздырып алып, дәл осылай бауырсақтарымызды қып-қызыл етіп, екі бетінде қызартып пісіріп аламыз. Өте қарапайым жолмен жасалатын, міндетті түрде жасап көріңіздер достар. Біздің бауырсақтарымыз дайын болды. Және де Ақ Дастархан YouTube каналына тіркелуді, лайк басуды және де қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.